Тараз қаласында қоғамдық келісімді нығайту тақырыбында халықаралық жиын өтіп жатыр. Конференцияда көп этносты елді мекендерде әлеуметтік проблемаларды шешу жолдары кеңінен талқылануда. Қазір бізбен аймақтағы әріптесім Данияр Асқарұлы Skype арқылы тікелей эфирге шығады. Данияр, жиында тағы қандай мәселелер талқыланды? Алла қайырлы күн. Жамбыл облысында мұндай халықаралық жиын тұңғыш рет өтіп жатыр. Конференцияға алыс жақын шетелдермен қатар отандық 150-ге жуық сарапшылар, әлеуметтанушылар қатысуда. Достықты ту еткен қазақстандық үлгімен тәжірибеге әлем елдері қызығады. Осылай деген шетелдік сарапшылар отандық әлеуметтанушылармен ой алмасуда. Қазір біздің жанымызда Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Саиров мырза тұр. Ерлан мырза, бұл конференцияның қоғамға берері қандай? Ең негізгісі, қазіргі таңда геосаяси жағдай өзгеріп жатыр. Сондықтан Қазақстанның ішінде ұлт аралық бірлік ол біздің мемлекетіміздің қарышты дамуының бас фундамент болып табылады. Сондықтан осындай сараптау конференциялар елімізде жан-жақты өтуі қажет. Жақсы, рахмет. Естеріңізге сала кетейік, конференция 2 күн бойы 4 секция бойынша өтеді. Этносаралық келісімді қамтамасыз ету басты міндет болып отыр. Әріптес бізде әзірге осы. Рахмет, Данияр. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Данияр Асқарұлы.